армысыз қадірмен көрермен, сана бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Түрк халықтары шамамен 3000 жылдан бері тарих сахнасында белсенді рөл атқарып келеді. Осынау 3000 жыл ішінде ондаған ұлы империялар, жүздеген хандықтар мен династиялық мемлекеттер құрды. Сан ғасырлар бойы аймақтан аймаққа көшіп, әрбір түрік жұрты өзіне жер үйгіздеді. Бірнеше рет дін мен алфавит ауыстырды. Осыншалықта өзгерістерге қарамастан мәдениет пен өркениет ерекшеліктерінің сақталып қалуының сыры неде? Кейбір тарихшылар түріктердің бұл ерекшелігінің олардың жауынгер халық болғанын алға тарта отырып түсіндіреді. Алайда бұл көзқарас тарихқа тек қана соғыс парадигмасы тұрғысынан қараумен пара-пар. Бұл тарихшылар түріктердің мәдениет, өркениет және философия тарихын есепке алмайды. Басқаша айтар болсақ, түрік халықтарының жүйелі ойлау мәдениеті мен ментал өндірісін есепке алмайды. Ал негізінде есепке алынуы керек, негізгі феномен осы болса керек. Сананың бұл санында түріктердің даналық мәдениеті мен даналық дәстүрінің тарихтағы орны талқыланып, қазіргі таң шындығы үшін де маңызының болып-болмағаны пікірталасқа түседі. Сондықтан да бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз түркілердің даналық мәдениеті деп аталады. Және бұл тақырыпты пікірталасу үшін студиямызға ғалым қонақтарымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Сіздерді таныстырып өтейін. Дінмұхаммед Әметбек, PhD доктор, Халықаралық Түркі Академиясының сарапшысы. Бегарыс Нұриман Мырза, PhD доктор, Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университеті ғылыми басылымдар бөлімінің меңгерушісі. Ақжігіт Әлібекұлы Мырза, Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Шығыстану кафедрасының профессоры, доцент, және Хайдар Әлфи Мырза, философия ғылымдарының кандидаты. Қош келдіңіздер. Алдымен даналық деген ұғымды талдап алсақ. Дана сөзі парс тілінен келген сөз негізінде. Білікті, білетін, мағлұматқа ие, ғалым деген мағыналар бар екен. Сонымен қатар көне түрік тілінде білге деген сөз бар. Қазіргі заман қазақшасында өкінішке қарай қолданбаймыз бұл сөзді. Дана сөзін қолданамыз оның орнына. Парсшадан келген сөзді қолданамыз. Хикмет деген сөз бар, сонымен қатар арабшадан келген. Ол да даналықты білдіретін араб тілінен кірген сөз. Осы ұғымдар төңірегінде ой тербетсек алдыменен. Қалай қарайсыздар? Даналық дегеніміз не? Даналық ғылым ба? Ілім бе? Әлде дін бе? Әлде философия ма? Не деген нәрсе? Не нәрсеге даналық дейміз? Кімге дана дейміз? Кімге данышпан дейміз? Немесе білге дейміз? Меніңше осы жерде даналық деген ол терең білім ғой. Сондықтан бұл жерде білудің дәрежелерін бір анықтап алуымыз керек сияқты. Бірінші ақпарат болады. Осы да ақпарат заманда өмір сүріп отырмыз. Ақпарат ол күніге біз көретін, оқитын, еститін мәліметтер. Ақпараттар ол миымызға кіреді шығады. Ал егер ол миымызда санамыздың бір бөлшегі болып қалып қойса, онда ол білімге айналады. Сосын енді ақпарат ұмытылып кетеді. Мысалы күніге жаңа әлеуметтік желіден көргендеріміз бар, есімізде қалмайды, ол ұмытылып кетеді. Ал білім ұмытылмайды. Өйткені ми білімді пайдалы деп есептегенде оны сақтап қояды. Ол әрине білім ол ми пайдалы деген үшін қалмайды. Ол бұрынғы, одан бұрын бір қор болса, соған жабысып сақталады. Енді білім жинала келе, ол меніңше парасатқа айналады. Енді білімді адамнан парасатты адамның дәрежесі кішкене жоғарырек. Өйткені парасат, білім жай білімді адам болса, ал парасатты адам ол кішкене пайымдай алады. Бәлкім болашағында болжай алатын болу керек. Енді парасаттан жоғары даналық тұратын сияқты меніңше. Даналық, енді жаңа сіз айтқандай, ол хикмет. Енді парасат кішкене тек қана дүниелік мәселелерге байланысты болса, ал даналық кішкене ол екі әлемге де байланысты сияқты. Метафизик бір ұғым. Иә. Мысалы Абайды хакім Абай дейміз. Иә. Өйткені оның тек қана жаңағы дүниелік, жаңағы оқыңдар, білім алыңдар, мал жиыңдар дегеннен бөлек, жаңағы діни, философиялық, яғни арғы дүние, екі дүниені қамтитын болғандықтан бүгін оны хакім деп атайтын шығармыз. Осы тұрғыдан қарағанда хикметі бар, иә, жаңағы. Иә. Осы тұрғыдан қарағанда енді дана кішкене жаңағы дана халық деп айтып отыр, дана кісі. Ол бәлкім жаңа өткен шақты, болашақты бәрін білетін бір соның дәрежесі сияқты. Білімпаздықтың бір дәрежесі сияқты. Енді онда былай ғой. Дана, жаңа өзіңіз айтып өткендей, ол парсыдан енген сөз бізде. Бұның ішінде жаңа білім, жаңағы
кемелді бәрі кіреді. Абайдың айтатын сол кемелі адам дейтін сол. Ол кез келген білімді адам дана бола алмайды. Кез келген жаңағы көп білетін адам олар данышпандыққа жете алмайды. Жаңағы Ясауидің мысалға біз диван хикмет дейміз ол, яғни даналықтың бір жинағы дегенде. Ол жерде жаңағы әріптесіміз айтқандай, білім менен тәжірибені ұштастыра білу керек біріншіден. Мәселен ол, екіншіден бұл мына теологияда мынандай бір сөз бар. Илахи білім деген бар, дүниеуи білім деген бар. Илахи білім деген ол жаңағы былай айтқанда Құдай тану. Құдай тану, Құдайдың жаңағы шарттарына бойсыну деген, соны халыққа түсіндіру. Енді илахи ғылымды, яғни діни ғылымды да көп адам оқи береді. Бірақ олар да даналыққа жете бермейді. Оның ішінде белгілі бір тұлғалар, ол біріншіден ол діни біліммен бірге дәстүрлі өздерінің қай халық болса да, қай халық өзінің дәстүрін, дәстүрлік наным сенімін ұштастыра білген адамдарды сол даналыққа жете алады. Сондықтан бұл жерде тек біліммен ғана шектеліп қалуға болмайды. Өйткені көп білімділер бар. Ол білімді әртүрлі мақсатта жұмсайды. Біреуісі оны жақсылыққа жұмсайды. Кейбіреулер оны кері жамандыққа жұмсауы мүмкін. Мүмкін қазіргі заманда айтып отырмыз, неше түрлі білімділер бар. Қазіргі жаңа технологияны ол адамзатқа қарсы нәрселерге де пайдалануы мүмкін. Бірақ біз оны дана дей алмаймыз. Даналықта бір ізгілік бар. Даналықта ізгілік бар. Рахмет. Иә, сіздердің қосарларыңыз. Жалпы ғылым білім іздейді. Былай шыққанда табиғатта құбылыстар, қоғам, өмір, адамның тұрмыс тіршілігі, осындағы әртүрлі құбылыстар мен байланыстардың бір дәл анықтамасын, расталған анықтамасын беру білімнің басты мақсаты. Яғни ғылым соны эксперименттік жолдармен, бақылау арқылы, өлшеу арқылы деген секілді. Яғни адамдарға бір нәрсенің тегі қалай болып жатқандығы, не болып жатқандығы, қалай, одан қандай нәтиже келіп шығатындығы, немесе оның структурасы қалай, функциясы қалай, осыны анықтап беру бұл ғылымның міндеті. Және біз бес сезім мүшеміз арқылы, және өзіміздің басқа да адами танымдық артықшылықтарымыз арқылы біз табиғаттағы құбылыстарды бейне бір ғалым болмаған күннің өзінде де әртүрлі жолдармен сондай бақылап, бағалап, танып, түсініп әртүрлі білімдерді қалыптастырамыз. Білім дегеніміз нақты нәрселердің нақты бір ұғынықты күйде адамға жеткізілуі, расталуы. Енді даналық әрине білім емес, бірақ білімнен алыс нәрсе емес. Егер білімдер болмаса, дана боламайды. Өйткені ешқандай білім жоқ, еш нәрсені түсінбейді, нақты нәрселер туралы ешқандай ақпарат алмаған, олар туралы бір белгілі бір зерттеулер жасамаған, немесе ойға ұртпаған, немесе сондай зерттеген адамдарды ұқпаған, одан ешқандай дана шықпайды. Дана дегеніміз өте білімді. Бірақ ол білімнің белгілі бір сатысында адамда бір танымдық жақта бір секіріс пайда болады. Бұл секіріс арқылы адам енді ғұмырдағы фундаментал сұрақтарға жауап бере алатын деңгейге жетуі мүмкін. Дана адамдар мысалы. Фундаментал сұрақтар дегеніміз мысалы, неге өмір сүріп жатырмыз? Өмірдің мәні не? Мысалы, жақсылық деген не? Не нәрсе шын? Не нәрсе өтірік? Не нәрсе өрге бастырады? Енді осы секілді былай шыққанда ол қай қашанда да, қай дәуірлерде де мәнді, және оны белгілі бір нақты нәрселермен ғана түсіндіру мүмкін емес. Оған өте көп нәрселер туралы білімдер жинақтала келіп, белгілі бір ой қорытынды жасаған кезде барып қалыптасатын осындай түсінік деңгейіне жету, бұл енді даналықтың ерекшелігі есептелінеді. Даналық бұл философияның басты көздегені. Философия білім іздемейді. Философия даналық іздейді. Яғни өмірді тұтас тұрғысынан, жалпы тұрғысынан, фундаменталды ең бір түп негізі тұрғысынан айқындап көрсетіп беру жалпы философияның мақсаты. Сондықтан даналық философияның көздегені. Бірақ енді әрине адамның ой қорыту жаңа перспективасы болсын, методы болсын, немесе басқа әртүрлі алғышарттар болсын ұқсамайды. Сондықтан әртүрлі даналықтар, тіпті қарама-қайшы даналықтарда өмір сүре береді. Дүниеде әртүрлі халықтардың, әртүрлі философтардың бір-біріне қарама-қайшы, бірақ тең деңгейдегі жаңа даналықтар бар. Енді парасат деген сөзде даналықтың бір жоғары деңгейі, ол да сол даналық деңгейінде. Бірақ ол парасат көбінесе жаңағы өте дұрыс айтты, парасат бұл белгілі бір практикалық мағынасы, мына грек тілдерінде
фронес деген сөз бар. Бұл енді Аристотельде айтылатын. Яғни соған жақынырақ келеді. Яғни біз дана адамдардың бәрі белгілі бір нақты болып жатқан өмірдік мәселелермен тіке былай немне бола алмау мүмкін. Өйткені өте ойдың соңына беріліп кету өмірден ажырап қалуды да тоғыз мүмкін. Ал парасатты болу ол бір дәуірдің сұраныстарына жауап беру, оның белгілі қоғамдық, әлеуметтік, адами өмірге қатысты практикалық құндылық мағынасы болады. Сондықтан әрине бұл жерде қатаң стандарт жоқ, яғни шекара жоқ, белгіленіп қойылған ереже де жоқ. Бірақ қайткен күнде де біз ұғымдардың жаңағы жалпы немесі бойынша, жалпы мысалы біз әрбір білім деректен басталатын болса, деректерден информация, ақпарат қалыптасатын болса, ақпараттарды реттеу арқылы, саралау арқылы біз білімге қол жеткізетін болсақ, енді сол білімдердің қорыта келіп, тұтас жалпы тұрғыдан бір нәрсеге жауап бере алсақ, немесе ғұмырлық мағынасы бар нәрсеге жауап бере алсақ, онда біз даналыққа жеткен боламыз. Және осы даналықты тұтас өмірге, бір қоғамға, ұлтқа, мәдениетке қызмет еттіретін сондай бір түрлі деңгейге жетсе, бұл парасаттылық болатын шығар деп ойлаймын. Бекарыс мырза, рахмет. Әріптестеріміз өте керемет деңгейде даналықтың астарын ашып көрсетіп жатыр. Пікірлерге қосыламын. Осы жерде жаңа айтып жатыр ғой. Ақпарат, білім, оның ар жағында ой қорыта білетін, сол алған білімін арқылы шешім қабылдайтын, шешім қабылдағанда кісінің хақысын жемейтіндей, біреуге қиянат жасамайтындай әділ шешім қабылдай алатын, жаңа өзіңіз айтқан ішінде ізгілігі басым, обал сауаптың ара жігін ажырата білетін адам бір даналық деңгейге жетеді деп ойлаймын. Қабылиса деген жырау бар, Жетісуда өмір сүрген, сол айтады, данышпан болар кей жігіт көкірегіне Құдай құйғаннан дейді. Бұл адамның өзінің болмысындағы тәрбие, болмысындағы ізгілік дүниемен қатар үстіне Құдайдың назары түсіп, бір онан әрі кемелдене түскен тұлға деп түсінемін даналықты деген. Бір теологиялық та мәні мағынасы бар сияқты, оған біраздан кейін келеміз. Әсіресе осы дін ғылымдарымен қандай байланысы бар даналық арасында. Қосымша әсері, ал негізгі өзегі ол ұлттық менталитет. Ұлттық жаңағы сіз айтып отырған мендік, кімдік деп отырған ішкі өзегінде жатыр. Әртүрлі діндер әсер етуі мүмкін, басқа болуы мүмкін, бірақ негізгі алтын тін, алтын өзік жаңағы ізгілікке тіреледі деп ойлаймын. Иә, мынау исламның алғашқы философы жаңағы Эль-Кинди. Сол жаңағы философия трактаттарында хикметті, яғни даналықты ойлау күшіне тиесілі ізгілік деген екен. Барлық болмыстың ақиқатын білу және дұрыс іс әрекет ету деп сипаттаған екен. Өздеріңіз айтып өткендей, әрі теория бар, тұтастай біледі. Әрі сонымен қатар тәжірибемен де ұштастыра алады. Эль-Кинди сонымен қатар даналықты әрі теориялық, әрі практикалық өлшемдері бар, білімнің түрі екенін алға тартқан екен. Білге сөзін неліктен ұмытып кеттік қазақтар? Неліктен, мысал үшін, мынау заманауи қазақшамызда білге сөзі жоқ? Енді білге деген, енді бұрын түркі жазба ескерткіштерінде тасқа жазылған, болмаса бізде енді кейінгі жазба ескерткіштері білгені ең соңғы қолданғаны ол 11-12 ғасырда Құтад Ғұбіліктерде мысалға. Бірақ білге дегенде бізде бұл білім дегенде де білдіреді, даналық дегенде де білдіреді. 751 жылдары бізге мұсылмандар осы жаққа жорық жасап Талас бойында шайқасты ғой. Осы шайқаста түркі халқы өздерінің болашақ өмір сүру қағидатын қабылдап алды. Енді қазір біздің әлеуметтік желілерде, халықтың арасында, қоғамның арасында қазір қатты пікірталастар жүріп жатыр. Әсіресе дінге қатысты. Біреуі тәңіршілдік дейді, біреуі ислам деп жатады. Бұл осы жерде ара жігін ашырып алған біздің өзіміздің ата-бабаларымыз. Біздің ешкім бізді былайынан қинаған жоқ. Енді осы ислам дінімен келгеннен кейін ислам дініндегі діни терминдердің барлығы біздің түркілердің арасына енді. Біліктің орнына білім кірді. Бұл жерде жаңағы дінмен бірге оқу, ғылым, білімге қатысты сөздердің барлығы бізге ислам арқылы кірді.
көпшілігі енді 90% деп айтуға болады. Иә, сол кезеңнің жаңа ақпараты еді. Ол енді ол сол кездегі бізді қазір нано деп айтатамыз ғой. Сол кездің ол да бір жаңашылдық. Иә. Ал енді бірақ бізде жаңағы білік деген сөзді бізде ғылым мен білім ауыстырып кетті. Иә. Ғылым мен білім ол да арабтың сол біліктің иә баламасы. Неге олай болды? Оның енді мен өзім былайынан ойластып қарап көрсем, біздегі бұрынғы түркі кезінде жазу болды, әріп болды дегеннің өзінде де бұлар кең таралмаған. Оның белгілі бір ғана адамдар, мысалға кімдердің күлтегендердің кезінде йолық деген мысалға білді деп айтсақ, ал кез келген адам оны жаза білмеді. Кез келген адам оны жаңағыдай ақпаратты тарататын деп ол кезде қағаздар болған жоқ. Оны жаңағыдай мүмкіндікте болмағандықтан, ал Қытай келген уақытта, Қытай Тан династиясы келген уақытта бізде ақырындап қағаз бола бастады. Ал 751 жылы жаңа Атлахта соғысқан уақытта арабтар сол тандықтарды басып, бүкіл жаңағы технологиясын, қағаз шығару технологиясын бәрін өздерімен бірге алып кетті де, кейіннен халифатпен қайтадан өзімізге қайтарып, ол ғылым мен білімді бізге кеңірек тартты. Оның ішінде жаңағы діни текстер болды, Құран болды, хадистер болды. Сол арқылы адамдар оқуға қарай ұмтыла бастады. Біз қазіргі уақытпен салыстыратын болсақ, біз қазір Еуропаға қатты көңіл бөліп жатырмыз. Сол секілді сол кезеңнің бұл өркениет, жоғарғы өркениеті болды, ислам өркениеті. Сондықтан біз бұрынғыдан көрі жаңаша терминдерге ұмтылып жатырмыз. Ондай мысал қазіргі уақытта да болады. Біз қазір өзіміздің қазақтың сөзінен ақырындап бас тартып, бар сөзімізді қоя тұрамыз да, еуропалық сөздерге ден қоямыз. Ол тура қазір де қайталанып жатыр. Өте дұрыс айтасыз. Расында да мынау әсіресе қағаз технологиясын жаңағы Қытайлардан алып, арабтардың оны ары қарата дамытып, неше түрлі кітаптарды араб тіліне аудара бастауы және батысқа әсер етуі нәтижесінде тіпті батыс тілдеріне де арабша сөздер кірді, немесе жаңағы батыстағы қалыптасқан ғылымның аттарын араб аттары не қылды деген орын алды. Алгебраның, алгебри аббасилар кезінде ислам мәдениетінің ең шарықтаған шегі. Бұлар бұны алтын ғасыр деп атайды өзі. Осы аббасилар тұсында біз енді мұсылман ғалымдары, соның ішінде мысалға біздің өзіміздің әл-фарабиіміз бар, жаңа өзіңіз айтқан әл-кендилер бар, хорезмилер бар. Олар Еуропаның жаңағы Еуропа болғанда гректің ойшылдарының, қазір біздің философ ғалымдарымызды кеңірек түсіндіріп ары қарай толықтыра жатыр. Сол кісілердің гректің ойшылдарының еңбектерін аударып қана қойған жоқ. Сол еңбектерді қайтадан олар өздеріне түсіндіріп берді. Түсіндіріп берді. Ал бірақ олардың арасында түркілер әлдеқайда көп еді. Жаңа сіз айтып отырған әл-фарабилер болсын, әл-жебрилер болсын, хорезмилер болсын. Яғни оны да ұмытпауымыз керек. Сөздің басында өзіңіз айттыңыз ғой. Парсылар мен түркілер көп. Сөздің басында өзіңіз айттыңыз ғой. Түркілер тек қана жаугершілік емес, басқа да жағдайларменен, басқа халыққа, философиялық жағыменен ықпал жасады деп. Ол рас. Себебі жаңағы біздің хорезми, біздегі ирандық дегенмен оның тегінде түркілік бар. Бүкіл әлем, бүкіл мұсылман халқы аяғынан тік тұрып сыйлайтын адам Бұхари. Біздің түркі жерінен шыққан әл-Бұхари. Имам Бұхари. Олай болатын болса, мына нәрсе, егер біздің тақырыбымызбен байланыстыратын болсақ, яғни түркілердің бұл білімге, ғылымға ашық болуының себебі түркілердің осы даналық мәдениетінің бар болғаны. Философиялық ойлай алу, ерекшеліктерінің бар болуы, аналитикалық көзқарастарының бар болғанын көрсетеді ғой осы мәселе. Жаңағы сіздің алдыңғы бірінші сұрағыңызға жауап бере кетейін. Неге білге сөзі қолданбай қалды да дана сөзі қолданып кетті? Меніңше бірінші кезде олар екеуін де қолданады. Білге дана деп. Мысалы қазір мәңгі бақи дейміз ғой. Сол бірінші кезде аударылған Құрандар қарасаңыз, онда Тәңір деп аударады. Алла сөздерін бәрін Тәңір деп аударады. Сөйтіп уақыт өте келе ол Тәңір деген сөз ислам тұрғысынан бір жат сияқты көрінеді де, оны біртіндеп Алла ауыстырады. Сол сияқты мысалы Ноян деген, мысалы Шыңғыс хан империясынан кейін Ноян деген титул болған. Бірақ
Алтын Ордан әсіре исламдану мен Ноян атауы ол бек, немесе бектілер бек ауысады. Сонда неге ауысты десе, өйткен Ноян мұсылман емес сияқты болып қабылданатын дейді. Әсіресе Өзбек ханның кезінде. Осылай-осылай жаңа білге де біртіндеп жаңа дана мен ауысқан сияқты. Иә, ал негізінде өте әдемі сөз және түсінікті сөз. Бірден жаңа біл деген түбірінде тұрған сөз бізге көп нәрсе береді, иә. Білге Тонкок табығаш елде тәлім алдым. Ол кезде түркілер табығаштарға одан болатын деп. Енді бұл жерде түркілердің жалпы мәдениетін, енді біз түркі деген кезімізде көшпенділердің бір үлкен бұтағы, бізден басқа монғолоид жаңағы, басқа көшпенділер болды ғой енді, түркілер. Жалпы түркілердің қазіргі енді біз әлемде қазақтар, өзбектер, қырғыздар, татарлар, башқұрттар деген секілді осы түркі халықтары, жалпы түркілер, солардың арғы атабалары ежелгі заманнан келе жатқан. Қарасаңыз, солардың жалпы мәдениеті де өзі үш қабаттан түсіндіруге болады секілді. Былайша айтқанда, үш шеңбер сызып, бір-бірінен қабаттасып тұрған үш шеңбер центрінде, ең орталық центрінде бұл осы түркі халықтарының бағыздан келе жатқан, ежелден келе жатқан ол қандай да бір дәуірлерде жаңаша интерпретация жасалған, бірақ бәрібір сол түпнұсқа сақталған бөліктер. Одан кейін екінші қабаты бұл әртүрлі айналасындағы мәдениеттерден, мысалы арабтардан, парсылардан, немесе біз еуропалықтардан, орыстардан қабылдаған секілді әртүрлі дәуірлерде, әртүрлі айналадағы халықтардан, Қытайдан үйренген нәрселер осылардан қалыптасқан екінші қабат. Ал үшінші қабат белгілі бір дәуірде жағдайлар, тарихи оқиғалар. Әр дәуірдің өзінің бір ерекше құбылыстары, ерекше сұрапыл бір қысымдары болады. Соған жауап ретіндегі өздері әр дәуірде жасап шығарған нәрселер. Осындай үш қабатпен түсінсек дұрыс болады секілді. Енді ең центріндегі нәрсе не? Түркілер мейлі ол кейін ислам дінін қабылдасын, немесе кейін орыстардың ықпалын ұшырасын, жаңағы коммунистік идеологияға батыстың деген секілді. Бірақ не нәрсе өзгермей келе жатыр, не нәрсе сол түркілерді баяғыдай түркілер етіп келе жатыр. Осы жердегі негізгі бір фундаменталды нәрселер бар. Бұл фундаменталды нәрселер әртүрлі мәдениет дәуірлерінде әртүрлі өзгерістер ұшыраған. Бұл жерде бір қанша ұғымдармен айқындауға болады секілді. Мысалы тәңір ұғымы. Бұл енді кез келген дүние танымның басында бір құдіретке деген бір сенім жатады. Егер ондай сенім негізі болмаса, ол қалған мемлекеттерде бөліну түбегейлі адырау пайда болады. Сондықтан түріктерді бастан ақыр, мейлі ол Қырымның түріктері ма, немесе Монғолияда жасап жатқан түріктер бола ма, немесе басқа анау оңтүстік жақта парсылардың арасында жасап жатқан түрік бола ма. Бәрінде ортақ бір нәрсе тәңір ұғымы. Бұл бәріне. Сондықтан да мысалы көне түркі ескерткіштерін Томсон аударған кезде тәңір түркі деген сөздерін бастап қалғандар бірақ шешіп шыққан. Енді бір нәрсе, бұл жердегі тағы бір нәрсе кие деген нәрсе, кие. Бұл түркілер дүние танымындағы кие ұғымы жаңағы басқа мәдениеттерге анша ұқсамайды. Біз мысалы төрдің өз киесі бар, бірақ көптеген мәдениеттерде төр деген ұғым жоқ. Төрде отыру, ақсақалдар отыру деген секілді. Табалдырықтың өз киесі, жаңағы босаға. Енді айта берсек сөз көп. Кие бұл бір нәрсенің бойындағы бір қасиет. Бұл қасиет физикалық қасиет емес, биологиялық қасиет емес, немесе бір нақты бір әлеуметтік қасиет емес, бірақ адамдар міндетті түрде оны құрметтеуге тиіс, оның орнын табуға тиіс, сондай бір қасиет. Бұны тек түркі халықтары түсінеді, киелі деген секілді, киелі жер, киелі су, киелі тау деген секілді. Сосын кейін бір тағы бір маңызды ұғым құт деген ұғым. Бізде құтты болсын деп қазір енді былай айта береміз, енді ол жай тілекке айналып кеткен сөз, бірақ құт деген сөздің әу бастағы мағынасы жаңа құтат құбылық мысалы. Құт деген сөз бұл енді жаңағы бір әрі жаңағы арғы әлемдермен немесе жоғары әлемдермен байланысты, бірақ осы өмірмен де байланысты, екеуінің ортасында қалыптасқан, бірақ осы өмірдегі адамдарға сондай бір керемет нәрсе сыйлайтын ырыздық, игілік секілділердің бір арғы тамырға ие болуы секілді мағына. Құт ұғымы да бұл түркілерге ортақ ұғым. Сосын кейін ар ұғымы. Енді ар ұғымы жаңағы білге деген ұғым секілді, бұл ұғымда жаңағы арабтардан, парсылардан кірген ұғымдардың қысымында бұл да кейбір түркі халықтарында өшіп кетті. Бірақ мен осы таяуда сол құтты біліктен жаңағы қарадым. Содан кейін Махмұд Қашқаридің түркі сөздігінің ішінде де арға келетін, ар деген сөз өзі арлық, арғы, бұл енді таза деген мағына береді екен.
түпнұсқа солай бірнеше жерден көп жерден кездесті әртүрлі неменелермен. Сонда қарасаңыз бұл ар, біз енді арды жоғары бағалаймыз, бірақ бұл жерде парсылардан бізге ұждан деген ұғым кірді. Ұждан деп айтады кейде. Бұл ұғым арды біраз ығыстырғысы келді, бірақ бізде қазақта ығыстыра алмады. Сондықтан біз ар ұждан деп қосып айтамыз, ар намыс деп айтамыз, ар ұят деп айтамыз, бірақ ар деген сөзді қалайда жоғарырақ сақтап отырамыз. Бұл міне түркілік ұғым, ар деген ұғым. Оның үстіне бір буынды сөздер бұл ең ежелгі ұғымдар, ең алғаш шыққан ұғымдар, ол жасанды ұғымдар емес. Бір буынды сөз жасау өте қиын. Ал енді бір буынды сөздерге басқа бір сөздерді жалғап, енді жаңа сөздер жасала береді. Бірақ әу бастағы бір буынды ұғымдар бұл ең арғы. Мысалы, қазақтағы төп, сосын кейін қыз, су деген сөздер Американың үндістерінде де бар екен. Үндістердің ішінде де тапты бұл туралы. Демек, үндістер осыдан 15 мың, 20 мың жыл бұрын Беринг бұғазы арқылы өтіп кеткендер. Осы Орталық Азиядан, Қытайлардан, Маңғұлайтық халықтардан өтіп кеткендер. Осыдан 15 мың жыл бұрын. Демек, біздің тіліміздің тамыры сол 15 мың жыл бұрында сондай бір буынды сөздерден тұрған. Сол яғни әртүрлі бұтақтармен, әртүрлі немелермен жаңарып жасарып отыр. Әртүрлі дәуірлердегі. Енді әрине заманға қарай бөрік деген секілді біздің жаңағы түпнұсқа, төл, түркілік жаңағы сенім жүйеміз, мәдениет жүйеміз әртүрлі дәуірлерде жаңағы 10-шы ғасырлардың айналасында мысалы араб парсылардың ықпалына қаттырақ ұшырады. Кейін мысалы кейін кездерде біз батыстың ықпалына біраз ұшырадық. Әртүрлі дәуірлерде біз өз айналамыздан да көп нәрселерді алдық. Жаңа басындағы сұрақ былай болды ғой мысалы. Түркілер неге барған жерінде өзінің түркілігін сақтап қалды? Иә. Мен ойлаймын, түркілер өздерінің бір түрлі өзінің бір түпнұсқасына деген бір адалдығын сақтай алды. Бұл жерде бәлкім олар ең бастысы өзіне сенді. Өзіне сенім болған жерде ешқашанда өзін жоғалту болмайды. Сенім болу үшін дәстүр болу керек. Иә, дәстүр болу керек. Оның артында бір парасат ұстап тұру керек. Яғни өзінің бір моральдық дүниетанымы жаңа ар әлемі, өзінің бір жоғарғы әлемдермен байланысты екендігі секілді бір сенім жүйесі сақталды. Енді ол қашанда барған жеріне қабылдайды, лайықты адаптация, үйлесу сәйкесу жүреді, бірақ бәрібір түпнұсқасы сақтап отыр. Сіздің айтып отырған жаңа білге сөзі және білге сөзімен қатар білгін де бар. Білгін де бар. Бұл да екеуі түбірі бір. Білік де бар. Иә, білік те бар. Енді құтадығы білікте осымен қатар білге деген мағынаны білдіретін бүгі деген сөз бар. Құтадығы біліктің жаңа сіз айтып отқан бұл сөздер неге сақталды, сақталмады дегенге күшті жауап бола алады деп ойлаймын. Мысалы, Қарахан дәуірі 1069 жылы жазылып отқан кітап. Сол уақытта ислам діні келіп әбден кеңірек таралған кез ғой. Сол кездің өзінде құтадығы білікте діни терминдерді әсіресе жаратушыға қатысты діни терминдердің көбісі көне түркі вариантында келеді. Арабша вариант емес, тәңір дейді. Түркі. Тәңір келеді. Тәңірден бөлек тәңірдің мағынасын білдіретін мысалы араб тілінде қадим деген сөз бар, ежелден бар Алланың бір сипаты. Соның орнына баят деген сөз бар. Баят, иә, баят. Мысалы, жаратушы. Арабшада халик дейтін болса, бізде төреткен дейді. Бұл күлтегін жазбаларында бар, екі ара апа оғлан төрмүш дейтін сияқты. Сондай діни терминдердің өзін Жүсіп баласағын сақтап отырады. Бұл жерден айтқым келіп отырғаны, біздің бірінші айтып отырған дана деген сөз болатын болса, жаңа сіздің екінші айтып отқан терминдерді сақтайтын осындай даналар ма деп ойлаймын. Болашақ ұрпақтың санасы өзгермеуіне, тілдің тазалығына даналар сақтауға тырысады, әрекет жасайды. Әрі қарай халықтың қабылдауы, тарауы ол келесі халықтың еншісінде деп ойлаймын. Қайдар мырзадан бастаған жерін жалғастырып кетейін дегенім. Сұрағымыз жаңағы негізгі тақырыбымыз түріктердің несі ғой, даналығы. Даналығы, иә. Сон жаңа қайдарымызды жақсы бастады. Не сол даналық деген? Меніңше өте дұрыс айттыңыз. Бұл жаңа тәңір кие деп тұр ғой. Бұның бәрі негізінде біздің табиғатпен болған қатынасымыз. Негізі біздің жаңа Қытай өркениетінен, Иран өркениетінен, батыс өркениетінен ажырататын ең негізгі өзектегі ол табиғатпен болған қатынасымыз. Мысалы, көшпенділер ол табиғатпен бірге өмір сүреді. Оларды отарламайды, мысалы, эксплуатация дейді ғой. Ал Қытай өркениеті, Иран өркениеті
Олар гректердің өзі полистер, олар дуал мәдениеті. Олар әлемді бөледі. Біздің жақ, яғни қарсы жақ деп. Ислам өркениетінде де бар. Дәрус селам дейді, яғни тыныштық жері, және дәрул харп дейді, соғыс жері. Соғыс жері. Немесе жаңа пакс романа дейді, Рим бейбітшілігі дейді, а оның ар жағында терра инкогнита дейді. Енді бітім орын. Енді осы жерден кейін түркілер өзін қалай қабылдайтын еді деген сұрақ тұрады ғой. Түркілер бір ел деп қабылдайтын еді. Ел деген ол түсінікті тыныштық деген. Елдің бірінші мағынасы тыныштық. Жарайды, осы тұрған ел, Түркі ел дегенде, жаңа диван лұғаттағы бірінші мағынасы тыныштық, бейбітшілік деген. Енді жақсы, осы жер бейбітшілік деген, онда ар жақ не? Ар жақ жау не? Дегенде бізде ондай дуал мәдениет болмағандықтан ол осы жерде қиын екен. Біз оны ойлап-ойлап таптым, шетелі дегеніміз. Шетел деген сөз, шетел, иә, иә. Жатыл, ол яғни бір дұшпан ретінде көрмейді қарсы. Ол жақта ел, ол жақта да бейбітшілік бар, бірақ шет, иә. Біздің шетіміз деген. Осы біздің ең негізімізді қабылдайды. Эберхард Вольфрам деген бір немістің, яда еврейдің бір тарихшысы бар, Қытай тарихын жазған. Соны оқып отырсам, бүйтіп жазды. Қытай өркениеті дейді, олар отырықшылар. Олар жермен, жер өңдейді. Сондықтан олардың құдайы ди, яғни жер құдайы. Соған табынып, олар өмір сүретін еді. Және олар адамды құрбандыққа шалатын еді дейді. Өсіп тұрғанда біздің дәуірімізден бұрын 2200 жылы солтүстіктен жартылай көшпенді, жартылай отырықшы Джоу деген халық келді дейді. Джоу келіп шаңды құлатты дейді. Құлатқаннан кейін олар солтүстіктен тәңір құдайына келді дейді. Көк құдайын, аспан құдайын, тәңір, яғни скай қатты дейді. Келді, олар келді де, олар айтты дейді, адамды құрбандыққа шалғы болмайды дейді, тыйым салды дейді. Осы жерден жаңағы кие деген ұғымға келеміз. Түріктер табиғаттың ішінде өмір сүргенде олар барлық нәрсе қадірлі. Адам да қадірлі, мал да қадірлі. Жарайды, соғыста енді соғыс кезінде соғысуға болады. Бірақ оның тәртібі бар. Мысалға көп суреттерді көрсеңіздер, көшпенділер садақты алға қарай тартпайды. Артқа қарап тартып атады. Шауып бара жатады, ат алға кетіп бара жатса, ол артқа қарап садақты атады. Иә. Ол неге десеңіз, үйткен дейді, артынан атпайды дегенде, озып барып, міне, мен сені атайын деп жатырмын. Ол бір тәртіп, бір мәртікті көрсетеді. Ол адамға қорғану мүмкіндігін береді. Соншалықты. Яғни адамды қадірлейді. Сондықтан, иә, кие. Сондықтан ол ұйықтап отқан дұшпаны болса, оятып алып соғысатын. Иә, соншалықты. Иә, оны қапыда басып салмайды мысалы. А, ұйықтап жатқан жерінен үстінен басып алмайды да, оятып алып соғысады. Тең дәрежеде. Мәрттік. Мәрттік бұл. Сондықтан жаңа даналық дегенде, меніңше, бұл түркілердің даналығы өзегі, жаңа өркениетіміз өзегі қай жерде десе, ол менің ойымша жаңа біздің табиғатқа болған қатынасымыз деп айтамын. Құтадғы біліктің жазылуына Жүсіп баласағының өзі саналы түрде барды. Оны жаңағы басында, сол шығарманың басында айтады. Арабша, парсша бұндай шығармалар көп дейді. Бұл түркше алғашқы дейді. Себебі сол кездің өзінде бұған араб, парсы мәдениетінің түркі даласына еніп бара жатқан ол кісі білді. Және де ол жаңағы өздеріңіз айтқандай соған қарсы әрекет. Жаңағыда қорғаныс. Себебі кімнің қашқаридің де диван лұғатты жазатын себебі сол. Болмаса ол арабша, парсы жетік білген адамдар. Олар сол түркілік мәдениетті сақтап қалудың амалына барған адамдар. Бұндай тіпті орта ғасырда айдаладағы Мысыр жеріндегі мәмлүктер кезінде де болған. Ол жақта да мысалға түркілер билікте болды. Сол кімдердің мәмлүктердің соңғы султаны Европада енді Гансугури дейді ғой, Қани Саха Аль-Ғаури. Сол кісі өзі арабша, парсыша өте жетік біліп тұрса да, сахнаманы түркшеге аудартады. Сонда жаңағы Шариф Амиди дейтін кісі ғой, аударған. Сол кісі айтады, сіз өзіңіз парсыша жақсы білесіз, арабша жақсы білесіз, сізге не қажеті бар дегенде. Жоқ, біздің кейінгі ұрпақтар осы бізге ештеңке қалдырмасын деп айтпас үшін, біз осыны түркшеге аударып қоюымыз керек дейді. Бұл біріншіден түркілік дәстүрді, түркілік мәдениет сақтаудың бір жолдары. Ал екінші жаңағы Рашид ад-Диннің шығармасында қарасаңыз, онда айтады, мына монғол түркілер туралы жазған уақытта. Бұлар мына шежіре мәселесінде жаңағы бізде ол сильсала дейді ғой арабтарда. Сильсала мәселесінде кітапқа жазып кетсек, олар барлығын ауызша айтады дейді. Атадан балаға ауызша қалдырады, және де оны санасын әбден құяды. Аңыз
дастан, жыр, ата-бабасын тарихы бәрін миына құрады, және оған келі деп қарайды дейді. Келі деп қарайды. Олар, мысалға, жау келіп бір отырардына жойып жіберсе де кітапханасын, олардың санасында сақталып тұр ол. Олар оны жатқа біледі. Сондықтан ол біздің қазіргі шежіремізді қазақтар атадан балаға ауызша жеткізу дәстүрі сол кездерінен бері келе жатқан дәстүр ол. Мысалға, ана, кімнің Геродоттың өзінде жазады. Мынау біз скифтердің арғаталары Тарғатай деп жазады ғой. Тарғатай дейді. Олар жаңағы Александр Македонский сол скифияны басып алғанға дейін 1000 жыл бұрын өмір сүрген дейді. Және де олар соның Тарғатайдың нәрсесін ауызша жеткізіп отырды дейді. Яғни біздікі жаңағы айтқан бұл скифтер кезеңінен келе жатқан дәстүр бұл. Иә. Яғни ауызша мәдениет деген. Және де ол ана кімдердің тұсында қазіргі Қырым жеріндегі Қара теңіздің солтүстігіндегі түркілер кезінде де мұндай дәстүр сақталды. Бізде мысалға ана Дана Қиқар. Бізде Сәрсенбі Құдасбектің мықты ғалымымыз болды, түркі жақында қайтыс болды марқұм. Сол кісі соны аударды. Сонда да осы мәселені айтады. Яғни дәстүрді ауызша жеткізу мәселесі. Енді осы жерде өте керемет өріп жатыр пікірталасымыз. Мынаған байлағым келіп отыр осы дәл осы жерде. Яғни түркілердің даналық мәдениеті ол өзіңді ұмытпау. Ұмытпау. Иә. Өзіңді сақтауға ұмтылу. Сақтауға деген кезде де жаңалыққа да қарсы болмай отырып сақтау. Иә, мысалы үшін ислам жаңалық еді ол кезде. Жаңағы 100 бала сауғын оның ішіне кіре отырып өзін сақтады. Немесе жаңағы диван лұғатта да сондай мәселе бар. Немесе Ахмет Яссауиде де сол мәселе бар. Жаңа исламды дәріптеу, бірақ дәріптеген кезде арабша парша емес, түркіше дәріптеу. Өзіңді сақтай отырып, жаңалыққа ашық болу. Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ, мынау көне түркі тілінде төрі деген ұғым бар. Төрі деген ұғым, ол әрі әдет деген мағынаға келеді, әрі дәстүр деген мағынаға келеді, әрі заң деген мағынаға келеді. Осы менен бір байланысы бар сияқты. Яғни түрі өте маңызды. Жаңағы түркі даналығының түбінде жатқан негізгі ұғымдардың бірі де осы түрі сияқты. Қалай ойлайсыздар? Мен өте қосыламын бұған. Өйткені диван лұғатында мынандай бір мақал бар. Ел құлар, түрі құламас. Яғни ер жығылар, ел ол жойылып кетуі мүмкін, бірақ түрі ол жоғалмайды дейді. Сонда былай түсінеміз, ел деген мемлекет қой енді. Мемлекеттер құлайды. Онсыз да қазақтар айтады, 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейді. Өйткені 100 жыл сайын әдетте мемлекеттер құлап отырады. Бірақ мемлекет құласа да ол мемлекетті қалыптастырған түре, әдеттер, яғни сана. Сана, иә. Мемлекет туралы түсінік. Бұл сақталып тұрады. Сондықтан бір мемлекет құласа да оны құрған халық, олар біледі, жаңағы қазақтың мақалы бар ғой. Жерсіз, төбесіз жер болмайды, жер болмайды, төресіз ел болмайды, дұрыс айтасыз. Оны біледі. Сондықтан жаңа мемлекет құрған. Енді бәлкім мен бұрынғы мемлекетке қарағанда кейбір нелері, атаулары, титулдары, бюрократиясы сәл өзгеруі мүмкін. Ергі төрелер емес, бұл арғы мағынасы бар. Иә, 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 арғы мағынасы. Көне мағынасы. Иә. Құтады бірікте ең көп қолданылған сөздердің бірі сол төрі деп айтуға болады. Төрі деген бұрын әдет, ғұрып, заң мағынасына қарай ауысқан, әдеттен заңға қарай. Осы Құтады бірікте заң мағынасында көбірек қолданады. Және бір ерекше бір не қылатыны, төрі деген сөз қолданғанда қасына едгі төрі деп, яғни ізгі төрі деген осы өте көп қолданады. Кезінде пәлен хандар бар еді, ізгі едгі төрі орнатқан деп, бүкіл елге едгі төрін әкелген деп. Кейде біз түркпенге байлаймыз ғой, мақал бар ғой, түркпен төрін бермес деген мақал. Бұл да жалпы түрік халықтарының өзінің төрін, осы жаңағы әдет ғұрпын, өзінің билігін, заңын ешкімге бермейтіндігі, билігін бермейтіндігінің бір айғағы деп айтуға болады шығар. Олай болатын болса, қазіргі кезде қазақшада сөз бар ғой, төрге отыр дейміз, иә. Негізінде әдет бойынша сен қонақ болғаның үшін жоғарғы шық деген мағына ғой негізінде. Иә, мына төр. Екеуінің арасында бір байланыс бар сияқты. Жаңа сөздің шығу төркініне енді қарап отырмыз ғой. Енді төре жаңағының түбірі негізі төр. Жаңа әріптесіміз айтып кетті. Бір буынды сөздер олар өзгермейді. Және де ол сақталады халықтың арасында. Ол жаңағы
қазіргі мынау төре руы немесе тайпасы деп жүргенге ол қатысы да жоқ. Ол қатысы да бар біріншіден. Қатысы бар. Бірінші қатысы жоғы не? Қатысы жоғы не? Бұл бір төре дейтін бір ру шыққан жоқ ол баста. Бұл сол билеуші қоғамның ұрпақтары. Билеуші қоғамның ұрпақтарына қойылған бір статус. Ал енді төре сөзінің жаңа түрк сөзінің негізі төр. Бұл біздің түрк деген сөздің де түбірі. Мысалға бізде енді түрколог мамандар әркім әртүрлі оқып жатыр ғой, қазіргі мынау түркі жазуларын. Соның бірі бізде Аманқос мектептегі дейтін ағамыз бар. Ол кісі осы түрктің негізгі бірінші буыны ол төр. Осыдан шыққан, жаңағы төре де, түрегің де бәрі осыдан шыққан деп айтады. Енді әр ғалымның біз пікірін қабылдауымыз керек, қабылдамасақ та онымен санасуымыз керек. Және де оның түбінде бір ақиқат та болуы мүмкін. Енді бұл төр, түрік қайдан шықты? Кейінгі Шыңғысхан ұрпақтары пайдаланған түрік төре сөзі қайдан шықты? Бәрінің шыққан жері Алтайдың арғы жағы. Архони несе жазуларды сол жақтан төр сөзі де сондай шықты. Түрік дейтін жаңа Қытай деректеріндегі түріктердің шыққан жері де сол жерде көрсетіледі. Олардағы төр бұл жерде бұл қасиетті бір ұғым. Ол жаңағыдай мүмкін заң ба, мүмкін ол жаңағыдай дәстүр ма, бұл көп мағыналы да болуы мүмкін. Сондықтан бұның жаңағы біз ана төрге шық деген уақытта ол осы жерде бір сөзді осыған бір балама ретінде айтып отыр. Қазақ құдасын құдайындай көреді дейміз. Яғни оның түбірі құда. Ол парша худа. Сол секілді қазақ сыйлаған төрге шығарады. Яғни ең қасиетті адамын төрге шығарады. Сондықтан бұл жерде бұл бір қасиет деген мағынаға келеді. Және де оның заң деген де мағынасы да болуы мүмкін. Енді мен енді ол расында да мынау Орхун жазбаларында заң мағынасында қолданылған екен. Ең алғаш осы төрі сөзі сол жазбада қолданылған екен, және ол жердегі мағынасы заң екен. Я бұл жайында. Осы жерде қоса кетейін, сол білге қағанда немесінде болу керек, ескерткішінде. Түрік халқы, түрік будыны, астыңдағы жер айрылмаса, төбеңнен тәңір баспаса, төріңе кім шығалады, төрігіңді кім жырталады деген, тәбірігіңді кім жырталады деген секілді бір сөз бар. Енді мен нақты айтқан жоқ бұны енді нақтымен. Сондай мағына келеді. Содан байқауға болады, бұл жерде төр деген сөз жаңағы мағыналар беріп тұр, және біздің қазақтың жаңа төр деген ұғымында беріп тұр ана жерде. Ол төр деген, төр ең жоғарғы билеуші, үстем орын, өте маңызды орын, және бір қарапайым отбасын айтқанда бір төр. Көп мағыналы бір жерде тоғыстырып тұр. Ол жерден шығады. Әрине, заңдар, ережелер төрден шығады. Ақсақалдар шығарады, мысалы, басшылар шығарады. Сондықтан бұл осы немене ескерткіштерінде анық жазылып тұр. Төрдің мағынасы өте анық шығып тұр деп ойлаймын. Қазіргі тілде айтамыз, біз бір мықты біреуді көрсек, мына жігіттің төресі екен дейміз. Иә. Ең мықтыны да біз сонымен байланыстырамыз. Айналып келгенде жаңағы ең күшті, мықты бар артықшылығын көрсету үшін де айтамыз мысалы. Енді мына нәрсеге назарларыңызды аударғым келіп отыр. Осы бағдарламаның басында Хайдар аға айтып өттіңіз, жаңағы даналықта бір тұтастық көзқарас бар деп. Тұтас көзқарас бар. Ол әрі теорияны да біледі, әрі практиканы да біледі, сонымен қатар бір кез келген жағдайға байланысты несі көзқарасы әлдеқайда кең, иә, панорамик көзқарас. Олай болатын болса, мынау төрі ұғымы да негізінде өте кең ұғым. Жаңағы қазіргі кезде мағынасы менен де қарайтын болсақ, кеңейген үстіне кеңейе түскен. Десек те, сонымен қатар жаңағы заң, әдет деген мағынасы да бар. Ал түрік даналығы мәдениеті тұрғысынан қарайтын болсақ, төрі ол маңызды ұғым. Десек те, даналық бұдан да асып өтетін бір феномен сияқты, қалай ойлайсыздар? Маған бір мысал айтқым келеді. Жалпы даналықта бәрібір мәдениеттің жемісі ғой. Иә. Мәдениеттанушылар 1800 жылдардың ортасынан бастап
әлемдік деңгейде мәдениеттің ошағы қайда деп мәдениет ошағын зерттей бастайды. Мына мәдениеттер анжеге тараған, мінжеге тараған, о баста ошағы мына жерде деген сияқты Нил өзенінің жалпы екі өзеннің маңайын көрсетеді. Мысырдан таратты. Сөйтіп барлығы мәдениет жөнінде талас болып отқан кезде, немістің Фридрих Рацел деген ғалымы, сосын Лео тегін ұмыт қалып тұрым, деген ғалым, Лео шәкірті, Рацелдің шәкірті. Екеуі әлемде мәдениеттің 12 ошағы бар деп көрсетеді. Жаңа Леоның айтатыны, 12 ошақтан біреуі көшпелі түркілердің мәдениеті деп түркі даласын көрсетеді. Бұл да бір мәдениет. Енді біз тек қана жауынгер халық емес, біз ол жауынгерлікпен жаулап алған жерінде де ұстап тұратын даналық болу керек, парасат болу керек, жаңағыдай ізгілікке негізделген дүние болу керек. Әртүрлі мәдени экспансиялар жан жақтан келіп жатқан кезде оған төтеп беретін сенде даналық болмаса, білім болмаса мүмкін емес, жұтылып кетер едік. Мысалы, Жүсіп Баласағын үйдің жаңа құтады білікте ел басқару мәдениетіне қатысты бір керемет сөз бар, маған қатты ұнайтын сөзім бірі. Қанша ел жаулап алу мүмкін дейді, қанша елді қылышпен жаулап алу мүмкін дейді, бірақ ешқашан қылышпен басқара алмайсың дейді. Әрі қарай жалғасын айтады, қылышпен жаулап алсаң да қаламмен басқарасың дейді, қылышпен жаулап алсаң да біліммен басқарасың дейді. Осы нәрсені қатар-қатар айтады да, яғни жаулап алған елінің өзін қырып жойып жойып жіберу емес, даналықпен басқару, оның өмір сүру хақысын жоймау, оның мәдениетінің тілінің сақталуына да көмектесу деген сияқты, бұның барлығы сол үлкен бір даналықтан шығатын қорытынды деп ойлаймын. Тағы бір мәселе мынау түркі даналығында маған былай болып көрінеді. Мысалы үшін түркілерде ассимиляция жасау жоқ, интеграция жасау бар. Мысалы үшін жаңағы қазақ халқының өзінде, мысалы үшін төрелер деп оларға статус берген, бізде олардың статусын мойындаймыз. Қожалар деп оларға да статус бергенбіз, статусын мойындаймыз. Және мына нәрсе бар да, ассимиляция етіп оларды бізге айналдыру емес, олардың да құқықтарын, жаңағы киесін мойындай отырып интеграция жасау. Осы жаңағы осы түрік даналығының ең негізгі ерекшеліктерінің бірі сияқты болып көрінеді маған. Өте дұрыс айтасыз. Айттық қой бірінші, ел ұғымын айттық қой. Меніңше түркілердің өркениетінің өзегі, тағы бір өзегі ол мемлекет. Өйткені олар мемлекетсіз өмір сұрамайды. Қайда барса да мемлекет құрады. Енді түріктер мемлекет ұғымы ол елден, айтқанымыз ел. Ел деген енді әрине біз бір институт ретінде ойлаймыз, бірақ бірінші мағынасы деп аналады ол бейбітшілік. Яғни ел болу үшін алдымен бейбітшілік болу керек. Енді түркілер шықты, жаулап келе жатыр. Жаулаған жерінде ол не үшін жаулайды? Ол барып ол жер тонау үшін жауламайды. Ел орнату үшін, яғни бейбітшілік орнату үшін. Енді бейбітшілік орнатқан жерде әрине ол жерде өркендеу болады. Хома Катузян деген ирандық ғалым бар, ирандықтар деген бір кітабы бар, сонда бүйтіп жазыпты. Негізі мемлекеттің барлығы көшпенділер құрады дейді. Олар солтүстіктен келеді, яғни түріктерге де, оңтүстіктен арабтар келеді. Отырықшылар мемлекет құрмайды дейді. Отырықшылар, олар белгілі жерді белгілеп алып, сол жерде егіншілікпен айналысады. Және комьюнити құрады. Иә, олар кішкене жабық болады. Өсіп тұрған кезде солтүстіктен көшпенділер келеді да, бүкіл сол шағын-шағын қалаларды, яғни ауылдарды бәрін жаулап алады да, бұл жер маған қарайды дейді. Яғни осы жер ел болады дейді. Енді ол жердің барлығы жаңа билеуші төре, түрік дегенде сол ғой, түрік деген сол төре орнату, яғни заңды орнатқан кісі, немесе төрелер, соларға бағынғаннан кейін олар бір-бірімен байланыс құру үшін жол салады. Жол салғаннан кейін сауда жүреді, керуендер жүреді шығыстан батысқа, оның қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сөйтіп ол жерде өркениет пайда болады. Яғни өкінішке орай жаңағы рацион мойындапты, негізі көп өркениет танушы ғалымдар осы көшпенділердің түріктердің өркениетін мойындамайды. Өркениеттер тарихы деген кітаптарды ашсаңыз, ол жерде жаңағы Месопотамия несі өркениетін, Мысыр өркениетін бәрін-бәрін оқып келеді де, ол жерде соңғы жылдары қинала-қинала жаңағы Қытай өркениетін де көрсете бастады, бірақ бәрібір жаңағы көшпенділердің өркениетіне оншалықты көп айта бермейді. Тойынбиде айтылады, бірақ Тойынби бұл жерлері өте табиғатпен қатты күресіп, сол энергиясының бәрін табиғатқа ысырап етіп жіберген, өздері ештеңе жаратылмай қалған деген мағынада. Иә, түркінің бүкіл мәдениеті табиғатпен етене байланысты ғой. Табиғатсыз мүлде мүмкін емес. Сосын бұл жерде әйел құқығында айтып кетуге болады. Қытайдың Сыма Чен деген тарихшысы бар, ол Геродот бар батыста. Осы екеуін салыстырып жазған бір кітап оқыған едім.
олар көшпенділер жазады ғой, сақтар, ғұндар. Екеуі де бір нәрсе жазады да. Және ол жерде ең қызық нәрсе әйел құқықтары. Грек тарихшылар айтады, олардың әйелдері өздерімен қатар көшіп жүреді дейді. Ал қытайлықтар дейді, олардың әйелдері еркектермен бірге соғысып жүреді дейді. Сонда көшпенділер қоғамында ол бастан әйел құқығы өте жоғары болған. Сосын көп батыс еуропалық тілдерде ол еркек әйел деп бөледі ғой тілінде, he, she деген сияқты. Мынау тіпті human деген сөздің өзі 1940-шы жылдары анау адам құқықтары декларациясы алғаш неған кезде man rights еді, rights of man еді, еркектердің құқығы еді. Сонан соң сол жердегі 2-3 әйел жаңағы жанталасып жүріп human rights-қа айналдырады, адам құқықтарына, ортақ құқыққа айналдырады. Ал түріктердің санасында, тілінде де ондай бөлу деген жоқ. Мынау зат еркектікі, мынау әйел деген, ол деген сөз, ол әйелге де қатысты, еркекке де қатысты. Сонда жаңағы тағы бір оның мысалы, оғыл деген сөз әйелге де еркекке де қатар қолданған. Қазір түрік ғалымдарының көбісі әйелдердің өзі оғылы деп өзінің тегін жалғап алады. Неге деп мен бірінші кезде таң қалып сұрасам, көне түркі мәтіндерінде оғыл деген сөз ұлға да қызға да қатар қолданған, бөлу жоқ. Сол себепті алдық деп түсіндіреді. Мынау басқа мәдениеттердің даналық мәдениетіне қарайтын болсақ, мысалы үшін гректер болсын, парсылар болсын, арабтар болсын, дінменен тікелей қарым-қатынасы бар екен. Яғни даналық осы теологиядан туып өскен бір феномен ретінде қарастырылады. Тіпті Аристотель жаңа метафизикасында бұны тұжырымдайды. Ал түркілерде даналық пенен дін арасында қандай қарым-қатынас бар? Бұл жерде Қорқыт Атаны негіз етіп айтуға болады. Жалпы түркі өркениетінде, мысалы жаңағы Абу Насыр әл-Фараби негізінен ол трактаттары көбінесе араб тілінде, парсы тілінде болғандығы себепті түркі халықтарына өте қолжетімді болды деп айту қиын. Егер ол қолжетімді болған болса, да біздің сөздеріміздің ішінде грек сөздері әуелден болар еді. Дегенмен түрікше жазған жаңағы Құтат Ғұбылық немесе түрік сөздігі немесе басқа еңбектер, олар да енді былай жалпы түркі әлеміне, анау түркі әлемі дегенде бұл үлкен, анау Ресейдің сол қиыр шығыс жағынан бастап, мысалы Түркияға дейінгі ұзын коридор ғой бұл жер, осы кеңістікке тұтас жайылған адам, бұл негізінен Қорқыт Ата. Ол әрбір түркі халықтары негізінен Қорқыт Атаны білді. Мейлі Кавказтар болсын, мейлі жаңағы орталық азиялықтар болсын, немесе оңтүстік немесе жақ Амудариясы жағасында болсын, бәрінде түркі Сырдариясының жағасындағы Қорқыт Ата әулие. Енді даналыққа Қорқыт Ата жалпы жартылай аңызға айналып кеткенмен, жалпы ол кісінің өзінің болғандығы қалайда рас деп есептеуге болады. Тек ол кісі туралы көп нәрселер біздің ауызша жаңағы жалғасу мәдениетімізге сай, және ол кісі туралы жазылған еңбектер, жаңа кітап Дадам Қорқыттағы ертегі аңыздар, Қорқыт Атаға қатысты осыларға байланысты ол кісі біраз аңыздық сипатқа ие болған, бірақ әу бастағы нәрселері түпнұсқасы бар секілді. Енді мен бұл жерде Қорқыт Атаны біз қазақтар көбінесе жаңа қайда барсаң қорқыттың көр деген сөзден байқаймыз, бірақ бұл өте қате сөз деп ойлаймын. Неге? Өйткені бұл аңыздың бастапқы бөлігі. Аңыздың бастапқы бөлігінде Қорқыт Ата түс көреді, түсінде жаңағыдай қайда барса да алдынан қорқыттың көрін қазып жатқан адамдар кездеседі, сөйтіп осыған байланысты Қорқыт Ата осындай қайда барса қорқыттың көр деген сөз қалыптасады. Бұл енді бір өмірдің бір трагедиялы жағын айтқан секілді, бұл бір негативті әңгіме секілді әсер қалдырады. Бірақ егер біз Қорқыт Ата ертегісін, аңызын жалғас тоқытын болсақ, енді Қорқыт Ата арғарай не істейді? Ол өзінің жаңағы түйесін құрбандыққа шалады. Ол сосын кейін онымен қобызын қаптайды. Сосын кейін Сырдариясына кілемін төсіп, ажалға қарсы Қорқыт Атаның соңғы күшін шертеді. 40 күн 40 түн ажалмен айқасады. Бір түрлі рухани қарсылық жасайды. Сол арқылы бүкіл табиғатты тоқтатады, Сырдариясы тоқтайды. Тіршілік сол Қорқыт Атаның күйімен айналады. Осылай аңыз осылай айтады. Яғни бұл жерде Қорқыт Ата бұл негативті емес, бұл өмірдегі қарсылық. Қайтып күйімен, шығармашылықпен, рухани жақтағы бір былай айтқанда жазмыштан біз табиғи тұрғыда оза алмаймыз, бірақ біз рухани шығармашылықтар арқылы жазмыштың шеңберлерінен шыға аламыз. Дегенді, біз тіпті өлімнің өзін тоқтата аламыз. Қорқыт Ата да сол тоқтатады, ажал тоқтатады деп жаңағы аңыз солай айтады. Бірақ ақыры Қорқыт Атаның денесі шаршайды, сосын жаңа жылан болып кеп жаңағы ол кісіні шағып алады, сөйтіп өледі. Яғни бәрібір адамның рухы қанша
ажалдан асып түскенмен бәрібір тенесі, дене деген бір тозбайтын темір жоқ, бәрібір төтеп бере алмады сондықтан. Бірақ Қорқыт атаның үні Сырдариясының жағасына мәңгі естіліп тұрады, қобызының. Бұл жерде не? Шығармашылық мәңгі баянды. Мысалы қазақта айтады ғой, ғалымның қат өлмейді, жақсының ат өлмейді. Яғни таза рухани шығармашылық қана ол мәңгілікке қалады. Осы идеядан біз енді біздің түркілердің, көшпенділердің философиясын байқайды секілдіміз. Яғни көшпенділер бір ажалмен бетпе бет келеді, қиыншылықпен бетпе бет келеді, жаулармен бетпе бет, табиғатпен бетпе бет, әртүрлі немелермен. Бірақ оған төтеп береді. Қайсарлығымен, батылдығымен, жауынгерлігімен, бірақ және рухани бір түрлі шығармашылығымен. Біздің бүтін фольклор саламыздағы көптеген өнер туындылар, күйлер, музыкалар, ән-билер, мысалы біз негізінен өте бірігі былай өзін өте ұстап алған, былай жасанды мәдениетке өте бейім халықтар емес біз түркі халықтары. Түркі халықтар біраз ойын тойшыл, сауықшыл, сайраншыл, сондай халық. Яғни бір түрлі рухани әлемнің бір түрлі ашықтығына көбірек мән беретін халық ретінде өмір сүрдік. Біздің бүтін күйлеріміз, әндеріміз, билеріміз, спорттық ойындарымыз деген секілді. Осылардың бәрінен біздің жаңағы өмірге деген бір түрлі сондай болса да одан асып түсетіндей, яғни былай шыққанда 5 күндік өмір болса, сол 5 күнде жарқырап, жайнап, керемет қып өткізу деген сондай бір сана біздің түркі мәдениетінің жаңа философиясының даналығының бір қазық идеясы екен деп ойлаймын. Осыған екі нәрсе болса керек. Жа диван лұғатта күшті бір мақалы бар. Өте жақсы көремін, статусыма да жазып қойдым. Не дейді? Құт белгісі білік дейді. Яғни құттың белгісі ол білік. Егер сенің білімің бар болса, білімге деген құштарлық, бірден үйренуге деген бір құмарлығың болса, демек саған Тәңір құт беріп қойды деген сөз. Сен құты бар деген сөз. Бұл сөздің өзі негізі жаңағы түріктердің бір даналығын көрсетті. Бұл жаңағы білуге, үйренуге деген нені көрсетті. Ол егер сенің құты, білімің бар болса, немесе білуге бір құштарлығың бар болса, сен қоғамда таңдаулы адамсың деген сөз. Сен құтың бар деген сөз. Енді Қорқыт атаға келетін болсақ, маған Қорқыт ата да Қорқыт дегенде сол құт сияқты тұратын сияқты болып көрінеді енді. Хор деген өр деген сөз, құт, хор, құт. Сол жерде де маған бір құт деген сөз тұрған сияқты келеді. Тұрған есептер емес қазіргі. Енді интерпретацияда. Қорқыт атаның әңгімесінде ол енді өлімсіздікке бір өлімсіздік үшін күрес бар ғой. Енді неге түріктерде де бар. Мысалға мәңгі ел дейді. Біз мәңгі ел деп отырмыз ғой, мәңгі ел дейді. Олар ел құрған кезде жарайды, 100 жылда династия ауыстыруы мүмкін, бірақ ел құрғанда олар мәңгі бақи. Мәңгі күн сөнгенше, алаштарды айтады ғой, күн сөнгенше алаш туласындамыз деп. Мәңгі құратын, өмір сүрсін деп құрады. Осыны қосайын деген едім. Енді жақсы қоғамда белгілі Қорқыт ата деген сияқты белгілі адамдар шықты. Олар біздің өркениетіміздің қазығы болып тұрды. Олар кімдер деген сұрақ туады ғой. Осында кімнің Бауыржан Момышұлының бір сөзі бар. Қарт кісілерге қатысты айтатын, олар төртке бөлінеді дейді. Бірінші шал дейді, екінші қария, үшіншісі ақсақал, төртіншісі абыз дейді. Енді абыз деген ең жоғары. Енді абыз деген бұл не деген сөз деп зерттеп қарасам, ол арабтың жа хафыз деген сөзіне келеді екен. Хафыз деген, енді есте сақтау ғой, хафыз деген есте сақтау. Енді абыз, яғни Қорқыт ата сияқты кісілер, ол қоғамның, түрік өркениетінің бір жадысы болып тұрғанда. Олар дастан айтады. Олар жаңағы бүкіл елдің тұтастығын қамтамасыз етеді, өткен шақ пен келер шақты жалғайды. Солар арқылы біздің жаңағы өркениетіміз, даналығымыз бәлкім ұрпақтан ұрпаққа жалғасып отырған деп ойлаймын. Олай болатын болса, мынау түркі даналығындан, түркі даналығы мәдениетінен қазіргі таңда біздер не ала аламыз? Егер басты бір не айтатын болсаңыздар, жаңағы пункттер айтатын болсаңыздар. Қазір Европадан жасылдар қозғалысы деген бар ғой. Негіз бұның бәрі орта ғасырларда бастаған ағартушылықтан бастады. Олардың бәрі прогресшіл еді. Прогресшіл түсінік деген олар барлығы бүйтіп ойлайды. Болашақ жарқын, жарқын болашақ. Ол коммунизм болма, капитализм бір керемет болашаққа барамыз деп ойлаған. Бірақ келген жеріміз Фуко айтады, төрт дуалдың арасына келіппіз. Адам табиғаттан ұзақтаған сайын бұзылыпты. Ал біздің өркениет, біз ол табиғаттан ажырамай дамуды айтатын еді. Сондықтан біз егер түркі өркениетінен бір даналық алатын болсақ, ол табиғатпен үйлесімділік. Рахмет. Мен айтқым келетін, біз көне түркі мәдениетінен қандай даналық ала аламыз дегенде, бірінші кезекте әділдік дегенді алуға болады. Олардың бойындағы болған ізгілікті алуға болады.
кісіге қиянат жасамайтын, озбырлық жасамайтын, сондай адамды құт деп білетін. Адамдық. Адам құқтарын да мойындайтын. Әрбір адамның қадырын, құнын білетін осындай даналықты алуға болады деп ойлаймын. Рахмет. Енді бұл даналықта мен мысалы түркіліктердің мен ең қатты құрметтейтінім бұл дәстүр сақтаушылығы. Дәстүр сақтауды арқылы олар ұзақ ғасырларға жеткен. Сондықтан бұл жерде біз дәстүрді сақтау керек. Бұл дәстүр сақтау деген біз кері кету емес. Оны жаңашылдықпен сол дәстүрді сабақтастыру керек. Сабақтастыру керек. Рахмет. Мен ол айтқандарыңыз өте жақсы. Мен оған және бәсекеге қабілеттіліктер едім. Түркілер әлемде бәсеке қабілетті халық болды. Ол көптеген жаңағы империяларды құрды, хандықтарды құрды, кейбіреулер құлатты, қайтадан құрды. Яғни қазірге дейін міне әлемнің әрбір түкпірінде түркілер өзі өркениетін қалыптастырып келеді. Бұл бәсеке қабілеттілік, бәсеке қабілетті ұлт қана өмір сүруге толым деп есептелінеді. Рахмет көп-көп. Қадірмен көрермен, бүгіндік тәмам. Бұл бағдарламамыз YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар. Thank you.